мүсін, сурет болмауы тиіс. Өйткені жалпы сурет салуға шариғаттың өзі бір нәзік мәселе ретінде қарайды. Сондықтан қабірдің басында бәрі қарапайым болған дұрыс. Белгілі тас кішігірім көлемі кішігірім тасқа аты жөнін жазып, яғни руын жазып, тегін жазып келген адамдар оған Құран атын атап Құран бағыштау үшін осындай қысқа мәліметтер жазып қойса болады, рұқсат етіледі. Ал енді ені бәлем байметр, биіктігі бәлем бірнеше метр деп жаңағы үлкен тастарды қойып, ысырапшылдыққа бару шариғатты құпталмайды. Мәйітке шынайы сауабы жететін істер ол артынан бір жақсы іс істеп, немесе садақа беріп, немесе бір жаңағы ізгі игі амалдарды істеп, соның сауабын бағыштау мәйітке әлде құрлым пайдалырақ болады. Мысалы, сонау жаңағы граниттан бәлен бай метр тас қойып, белгі қойып жатқаннан гөрі, оған жаңағы оның тура соған жұмсалатын ақшаны игі қайырлы істерге, қайырымдылық істерге жұмсап, сауабын мәйітке бағыштаса, анағұрлым пайдалырақ болады.